Анаға қоңырау шал. Байлыққа, қызметке құнықпашы. Нәпсімен жүрегіңді жылытпашы. Қай жерде жүрсеңіз де анаңызға қоңырау шалуды бір ұмытпашы. Әйтпесе, күліп өткен күнді албаса, қайтесің жүрегіне нұр қонбаса? Анаңыз хабарласып жатқан кезде көтерші трубканы тым болмаса. Жағдайын сұрап енді жүресіз бе, әлде құр қамсыз өмір сүресіз бе? Қоңырау шалса ғой деп асыл анам қанша жан армандайды, білесіз бе? Ұғарсың басыңызға түскенде бір кеш, онда көрсетсең де іспен бір. Қаншама адамдардың аналары байланыс аясында.